Қайырлы кеш, қадірменді көрермен қауым. Эфирде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен бірге мен Бақтияр Хамид. Енді міне Евразия экономикалық одағының толық мүшесі болып тағы атанамыз. Санаулы сәттерден кейін жаңа одақ жайында біз күнделікті айтудамыз. Сол хабарлар топтамасы бүгінде жалғасады. Алдағы 15 минут бойына Евразия экономикалық одақ Қазақстан кәсіпкерлері үшін қаншалықты пайдалы болмақ деген сауал төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Студия қонағы Ұлттық кәсіпкерлер палатасы экономикалық интеграция департаментінің сарапшысы Берік Ұмытбаев. Берік Алтайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Қадірменді телекөрермен қауым, хабарымыздың бүгінгі тақырыбына қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңызда көрсетілген сілтемелер арқылы біздің ғаламтордағы мекен-жайға жолдай аласыздар. Берік Алтайұлы, енді бұйыртса ертең осы көптен бері айтылып жүрген Евразиялық экономикалық одаққа ресми түрде қол қойылады деп күтілуде. Енді осыған байланысты бұл одақ біздің отандық кәсіпкерлерге қай қырынан пайдалы болады деген сауалды өзіңізге қойғалы отырмыз. Жауап берсеңіз. Рахмет. Бұл ертең қойылатын келісімшартқа, осы келісімшартта Евразия экономикалық одақ құрылып жатыр. Оның нәтижесінде біздің Қазақстан кәсіпкерлеріне қандай пайда болатынын айтатын болсақ, ол біріншіден негізі бұл одақтың айтатын болсақ, ол бір келесі интеграцияның саты деп айтуға болады. Өйткені осы интеграцияның нәтижесінде бізде үш мемлекеттің арасында тауардың, капиталдың, қызметтің және жұмыс күшінің еркін айналымы болады. Осыны айтатын болсақ, біздің кәсіпкерлер оған қандай пайда болады? Ол өз тауарын болсын, ауыл шаруашылығында болсын, автомобиль құрастыру өнімдері болсын, болмаса бір дайын бір өз капиталы болатын кезде, ол мысалы ертең екі мемлекетке барып, сондай өз тауарын болсын, қызметін барсын жүзеге асыруға сондай мүмкіндік туғызады. Және де бізге де Ресей Федерациясының, Беларусь Республикасының азаматтары да, кәсіпкерлері де өз мысалы Қазақстанда бір кәсіп ашу үшін өз еркінімен, толығымен өз капиталын әкеліп, осындай бір кәсіпорын құруға сондай мүмкіндік туғызады. Берік Алтайұлы, енді жаңа одақ жағдайында осы Қазақстан кәсіпкерлерінің ең бір осал тұсы деп, олардың мына бәсекеге қабілетсіздігі айтылып жатады. Мәселен, бұны елімізге жаңағы ресейлік автокөлікпен құрылғылардың беларустық азық-түлік өнімдерінің көптеп тасымалдауынан аңғаруға болады. Егер осы жағдай өзгермесе, жаңа одақ құрылғаннан кейін де бұл қарқын сақталып отырса, отандық бизнес тұралап қалмай ма деген қорқыныш жоқ па? Жоқ, ондай негізі қауіп жоқ деп ойлаймын. Өйткені бізде Қазақстанда шығарылатын дайын өнімдер, шикізат қана емес, шығарылатын дайын өнімдеріміз бар. Ол ертең одақ құрғаннан кейін біздің тауарларымыз осы Беларусь болсын, Ресей болсын тауарларымен бәсекелестікпен осындай неге толық мүмкіндігі бар. Өйткені қандай мүмкіндік бар? Ол мысалы біздің Қазақстан мемлекеттік органдары болсын, үкіметі болсын, министрліктері болсын, ол барлық өз көмегін көрсетіп отырады. Мысалы болғандай осы сәуір айында бізде Қазақстан Республикасының ұлттық қорынан 1 триллион теңге ақша берілді. Осының ақшасының көбісі негізі қалай? Ол неге бағытталған? Оның ақшасы осы біздің Қазақстанның кәсіпкерліктерінің бір өніміне қатысты, оның бір қызметіне қатысты сондай бір ақша бағытталған, соның негізі сондай көмек көрсетіп отыр. Және де айтатын болсақ, біздің кәсіпкерлерімізге қандай көмек болады? Мемлекеттік жағынан ол осы сәуір айынан басталған шағын және орта бизнестерге қатысты, қызметіне қатысты мораторий жариялау. Ол да бір ертең осы Қазақстанның тауарларын, Қазақстан кәсіпкерлерінің тауарларын осы екі мемлекетке нарығына шығару үшін сондай бір көмек көрсетіп отыр негізі. Бұл енді біздің бизнестің артықшылығы деуге болады ғой. Иә, өйткені және де бұна негізі
мемлекет пен Ресей Федерациясы, Беларусь Республикасы, Қазақстан Республикасының бір салыстыратын болсақ, заңнамамызды салыстыратын болсақ, біздің заңнамамыз осы екі мемлекеттің салыстырғанда біздің заңнамамыз либеральді болады. Қандай ол? Мысалы келтіретін болсақ, біздің салық заңнамамыз бойынша бізде Қазақстан Республикасында НДС дейді ғой, қосылған құн салығы бізде 12% болады. Ол Ресей Федерациясында болсын, Беларусь Республикасында болсын, оның мөлшері 18%. Және де біздің мысалы тағы бір заңнамамыз болатын болсақ, біздің кәсіпкерлер керекті мысалы мемлекеттік органдар бір норматив құқықтық актілерді шығарған кезде біздің кәсіпкерлер осы Қазақстан Республикасының ұлттық палатасы арқылы осы норматив құқықтық жобасына сондай бір өз ұсынысын беріп отырады. Ол ұсынысты ертең мысалы дайындаған уақытта осы мемлекеттік органдар осы ұсынысты не қабылдамай ма, не қабылдай ма деген сондай бір міндетті түрде жауап беруге болады. Ол бірақ та осындай жоба мысалы Беларусьта да, Ресей Федерациясында ондай бізде заңнамамызда, олардың заңнамасында ондай бір механизм ретінде көрсетілмеген. Түсінікті. Берік Алтайұлы, енді осы Еуразиялық экономикалық одақ құрылғанға дейін өзіңізге белгілі, біз кедендік одақ жағдайында жұмыс істеп жатырмыз. Бұл өзіндік бір дайындық сатысы деуге болады осы жаңа одаққа жету жолындағы. Ал енді сол кедендік одақ аясында кедендік одақ сол біздің кәсіпкерлерге қаншалықты әсер етті? Мысалы біздің осы білесіздер, бізде кеден одағы және бірыңғай экономикалық кеңестік болған. Қазірде ол жүзеге асырып жатыр. Бірақ та оның қандай мүмкіншілік болды? Біздің кәсіпкерлердің тауарлары, дайын өнімдері, шикізаты да болсын. Ол осы Ресей Федерациясына, Беларусь Республикасында да тікелей ешқандай бір әкімшілік кедергісіз кеден рәсімдеусіз осындай жөнелтіп отырды. Бізде мысалы қазіргі ең экспортқа шығарып жатқан біздің өнімдеріміз бұл ауыл шаруашылық өнімдері болсын, біздің кондитерлік өнімдері болсын, біздің автоқұрастыру дайын машиналар болсын, сондай жеңіл машина, сондай автобустары сондай осы рынокқа нарығына жөнелтіп отырды. Ал енді нарыққа сол Ресейдің нарығына енуде кей жағдайларда қиындықтар туындап отырады. Олар неге байланысты? Енді ол қиындықтар түсінуге болады. Өйткені Ресей Федерациясы, Беларусь Республикасы олардың кәсіпкерліктерін қолдау үшін олар бір сондай мысалы кедергі заңнамаға қайшы бір әрекеттер туғызып отырады. Бірақ та осы әрекеттерді болдырмау үшін, оны алдын ала тоқтату үшін ұлттық кәсіпкерлер палатасы осындай талдау жүргізіп отырады. Екіншіден, осы кәсіпкерлер нақты осы үш мемлекеттің арасында бір проблемаларды бізге бере отырып, біз осы проблемаларды мемлекеттік органдарға жариялап, осындай бір мәселені шешу үшін ұлттық палата тығыз байланыста өз несіне қатысып отырады.